Ұлы дала ақындары жобасы аясында ұйымдастырылған Фариза Оңғарсынова өлеңдерін мәнерлеп оқу челленджін Мұзтау шаңырағы бастайды. Фариза Оңғарсынова, «Сандуғаш». Кеудеме сандуғаш құс түнегені, шақырады мені мәңгі күн еліне. Әуені тыншытпайды әлде әнші құс, ұясын салды ма екен жүрегіме? Бар досым былай қалып, бар құрдасым, сол әуен болып алды жан мұңдасым. Өңімде, түсімде де көкірегімнен қанатын қағатындай таудың күші. Самға енді жүректерге, сандуғашым, тебіренсін балғын әнге бар жолдасым. Бақыттан баз кештірген балаң үні тербетсін отанымның тау жотасын. Фариза Оңғарсынова, «Кеттің, енді жаныма жанашыр кім?». Кеттің, енді жаныма жанашыр кім? Мен сорлы да өрліктен шарасызбын. Содан бері жанарым мұңға толы. Содан бері әйтеуір мазасызбын. Сен кеткелі тау жақтан жел еспеді. Гүл де солып қалғандай белестегі. Екеумізді бір арман матастырып, екеумізде мұң да бір емес пе еді? Жиіркендім-ау өмірдің бақтағынан. Жанарымды сен келер жаққа бұрам. Енді кіммен қосылып ән саламын, енді кімге сонда мен ақтарылам? Менің жаным секілді аспан көшкен. Біліп жүрсің, жайттар ғой бастан кешкен. Маған деген реніш ұйқы бермей, сенің көз көңіл күйінде астан кестен. Мен де қалай жарқылдап жүре аламын? Жүрегімді жылатса кінәларым. Болғаны да жақсы екен дүниеде, өкпелеуге тұратын бір адам. Фариза Оңғарсынова, «Біреулер масаттанып табысына». Біреулер масаттанып табысына, жүгірер бас пайдаға жан ұшыра. Біреулер билік десе маңғазданып, ұмытар қайда екенін абзал халық. Даңқ қуған біреу жүр сабылумен, біреу жүр кей бастыққа жағынумен. Біреудің арманы айтар саған мұңы, үй іші, мал басының амандығы. Біреу жүр сұлу жарды аңсап анық, таңданып тұрса екен деп барша халық. Тамақ тоқ, күйбең жұмыс тосып алда, біреулер дән риза осыған да. Ал мен ше, ұққандықтан соның бәрін, отырам оттай жанып сөніп жан. Фариза Оңғарсынова өлеңдерін жатқа оқу эстафетасын Марқакөл шаңырағына жолдаймыз.